Ардақтағайын армыстар, назарларыңызда шарайын ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбитова. Бүгінгі тәуліктің негізгі жаңалықтарын топтастыратын боламыз. Қыста қысылтаяң шақтарда төтеп беру үшін облысымызда 177 стационарлық және 161 жылжымалы жылыту бекеттері даярланды. Орталық саябақта көлге шабақтардың алғашқы партиясы жіберілді. Келесі жылы тағы 80 мың балық түрін көлге жібереді. Алтын ғасыр сурет галереясында ашылған шығармашылық жұмыстардың есеп беру көрмесі жайында. Бір жылға жуық іздеуде болған экс-полиция қызметкер ұсталды. Қарағанды облысы полиция департаментінің тергеу басқармасының бұрынғы бастығы Рүстем Күлкеев айғақ заттарды, яғни майник жабдықтарын ұрлады деген күдіккелінді. Рүстем Күлкеев 2023 жылдың 1-ші желтоқсанынан бастап іздеуде болған. Оған ұрлық және қызметтік өкілеттілікті асыра пайдалану баптары бойынша қылмыстық іс қозғалды. Іздеу туралы ақпарат тіпті бас прокуратураның құқықтық статистика сайтында жарияланған болатын, бірақ экс-полиция қызметкерін Қарағандыдағы тіркеуде тұрған мекенжайында өз үйінде ұстаған. Бұл істе ол тергеуші Қанатовпен бірге өтуде. Қанатов қамауға алынып, сот алдына келген. Естеріңізге сала кетейік, Рүстем Күлкеев тергеу басқармасына дейін Саран қаласының полиция бөлімін басқарған болатын. Ішкі істер министрлігінің өзіндік қауіпсіздік департаментінің жедел тергеу шараларының нәтижесінде іздеуде жүрген азамат К ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ол 2023 жылы ішкі істер органынан Қарағанды облысы полиция департаменті тергеу басқармасының бастығы лауазымынан теріс себептермен жұмыстан шығарылған. Ішкі істер министрлігі өз қатарында кез келген заң бұзушылықтарға мүлдем төзбеушілік қағидатын ұстанатындығын білдіреді және оларды жою бойынша жұмыстарын жалғастырады. Қарағанды әкімі Мейрам Қожықов әлеуметтік желідегі парақшасында орталық демалыс саябағындағы су қоймасына шабақ балықтардың жіберілген туралы хабарлады. Бұл көлді қалпына келтіру бойынша қолға алынған кешенді шаралардың бір бөлігі ғана. Бұған дейін ресейлік мердігер компания су түбін лай мен қоқыстан тазартып, балдырлардан арылтқан болатын. Осыған дейін уәде етілгендей су қоймасына ақ амур мен дөң маңдай шабақтары жіберілді. Бұл балықтарды су қоймаларын қалпына келтіру үшін белсенді түрде қолданылатын санитарлар деп санайды. Ақ амурды су сиыры деп те атайды, себебі ол шөп пен балдырларды жейді. Ал дөң маңдай ашық ауызбен жүзіп, судың өзін сүзеді. Қазіргі таңда 20 мыңға жуық балық біздің көлді мекендейді. Қала басшысы олардың қалай бейімделетінін, өздерін қалай көрсететінін бақылайтынын айтты. Егер бәрі мердігердің уәдесіндей болса, келесі жылы қосымша 80 мың шабақ жіберілмек. Саябақтар мен алаңдарды басқару бөлімі қыс мезгілінде су қоймасына қажетті жағдай жасау тиіс. Табиғи аэрация үшін ойықтар ашу, ауа құрамын өлшеу және ауа жеткіліксіз болған жағдайда периметр бойынша компрессор арқылы қосымша ауаны жеткізу шараларын жүргізу. Ал өткен аптада көл бетінде жалғыз қалған аққудың жағдайы табиғат жанашырларын алаңдатқаны белгілі. Саябақ қызметкерлері аққуды ұстап, зообаққа орналастыруды жоспар, бірақ оны таба алмай және ұшып кеткен деп есептеді. Бұл шаралар көлді қалпына келтірудің бір бөлігі болып табылады және жергілікті тұрғындарға таза әрі сау экологиялық орта ұсынуға бағытталған. Қыс мезгілінде қандай да бір оқыс оқиға, жалпы төтенше жағдай туындай қалған жағдайда оларды жоюға азаматтарды қорғау мақсатында 1700-ден астам техника жұмылдырылмақ. Облысымызда 177 стационарлық және 161 жылжымалы жылыту бекеттері даярланған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында айтылды. Қыстың көзі қырауда демекші, қысқы маусымдағы табиғаттың тосын мінезіне төтеп беріп, қандай да бір қолайсыздыққа тап болмау үшін мемлекеттік күш құрылымдар қазірден тыңғылықты қамданып қоюлар шарт. Қысқы кезеңде қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары қарастырылған брифингте облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілі қыс мезгіліндегі төтенше жағдайды жоюға жұмылдырылар күш құрылымдар туралы мәліметтерді дәйектеп берді. Айтуынша, бүгінгі күнде 5056 адам және 1773 бірлік техника құтқару жұмыстарына жұмылдырылды. Сонымен қоса жылыту бекеттері туралы ақпарат жандандырылды. Облыста 177 стационарлық және 161 жылжымалы жылыту бекеттері бар. Сонымен қоса республикалық және облыстық маңызы бар жолдардың қар басу қаупі бар және облыстың қысқы мезгіліндегі болуы ықтимал төтенше жағдайларға бейімділік картасы әзірленді.
Қарағанды облысының халқы мен аумағын қысқы кезеңдердегі төтенше жағдайлардан құтқару, қорғау мақсатындағы іс-шаралар жоспары бекітілген. Өңіріміздің автожолдар бойынша 513 шақырым болатын 590 қарлы учаскелер бақылауға алыныпты. Жол ұйымдарының ақпараты бойынша 772 бірлік техника жолды қысқы қамтамасыз етуге бағытталатыны да айтылды. Аталған жол учаскелерінде зардап шеккендерге көмек көрсету үшін 19 жылыту пункттерінің жұмысы ұйымдастырылған. Сонымен қатар жол бойындағы бизнестің басқа да объектілері аталған бағытта жұмыс жасауға пайдаланатын болады. Төтенше жағдайлар департаменті қысқы жағдайларды жұмыс істеу үшін негізінен жергілікті бюджеттің қаражатынан есебінен сатып алынған және мемлекеттік материалдық резервтен брондалған жоғарғы өтімді 74 бірлік эвакуациялық және инженерлік техниканы дайындады. Жол талғамайтын көліктер, вақталық автомобильдер белсен тартылатын болады. Брифинг барысында жолдарды қысқы қамтамасыз ету, жолдарды тазалау іс-шаралары да айтылды. Осы бағыттағы жұмысқа жауапты қаш сервис серіктестігінің Қарағанды облыстық филиалының өкілі айтуынша, бұл күнде республикалық маңыздағы 1422 километр жолды қысқы қамтамасыз ету үшін 117 арнайы машина механизмдер қарастырылған. Алайда бұл техникалардың бүгінгі даярлығы 86% ғана құрап отыр. Соңғы жылдары Қарағанды Теміртау, Қарағанды Балқаш тас жолының қысқы қауіпсіздігіне қатысты кемшіліктер аз болмады. Тұрғындар шағымы бір шама. Осынау жолдардың қысқы күтім қамтамасыз етілуіне қатысты былай деді. Қарағанды Балқаш жағының жұмыстары әлі жөндеу жұмыстары болып жатыр. Әрі нақты бізге берілетіні белгісіз, берілетін ме, берілмейді ме. Берілет деп біз және өзіміз және жұмыс жасап жатырмыз. Және сондағы істеп жатқан мердігерлер мен және договор намерение дейді, солардан техникалық. Және де, қазір мүмкін жаңа жылға дейін беріле қоймыз, жаңа жылдан кейін жаңағы біз предпланмен закуп жасағалы жатырмыз, техникаларды сол жағында жұмыстар атқарудамыз. Бақыт Күлматова, Зұлхарна Есмахаев, Данил Заславский, 5-ші арна. Қармет газға көшеді, бірақ толықта емес. Неліктен Қарағанды металлургиялық комбинаты ТМД-дағы газға көшпеген жалғыз кәсіп орын. Неге жақсы болат өндіру үшін тек газды қолдану аздық етеді? Мұның экологияға оң ықпалы қандай? Тілші сабақтайды. Қармет ТМД-да табиғи газсыз жұмыс істейтін жалғыз комбинат екендігі барлық металлургиялық комбинаттардың басшылығын таңғалдыруда. Бірақ біз осылай жұмыс істейміз. Біз көп мөлшерде көмір, көп мөлшерде мазут және үлкен мөлшерде газ қолданамыз. Ол өте ыңғайсыз, әрі қауіпсіздік мәселесін тудырады. Өйткені ол ауада әлдеқайда ауыр. Және бұл газдың қолданылуы бізге үлкен күрделі қымбат қауіпсіздік жүйелерін жасауды қажет етеді. Оның цехқа тарап кетпеуі және жарылыс жағдайларын тудырмау үшін. Дегенмен біз оны қолданамыз және одан құтылуды қалаймыз. Дегенмен Қармет комбинатын толықтай газға ауыстыру мүмкін емес. Газ домна пештеріне қажетті жоғары температураны бермейді. Сапалы болат өндірісі үшін кокс пайдаланылатын көмір қажет. Басқа цехтарда көмірден газға ауыстыруға болады, бірақ комбинатқа жылына 2,3 миллиард кубометр табиғи газ қажет. Ал Қазақстан тек осы көлемнің 1/4 бөлігін 550 миллион кубометрді ғана бере алады, және ол бірден емес. Дегенмен мен болашақта табиғи газ мәселесі шешіледі деп үміттенемін, және біз 18-ге дейін дәл осы көлемді аламыз. Ол бізге мазуттан, газдан толықтай бас тартуға, көмір мен коксты азайтуға мүмкіндік береді. Мысалы, мазуттан толықтай бас тарту үшін бізге 419 миллион кубометр табиғи газ қажет. Қазіргі уақытта Қармет газ құбырын салып жатыр. Ол өздерінің құбырларынан. Қармет акционерлік қоғамы Ақтау құбыр зауытына иелік етеді. Газ екінші жылу электр орталығы және ПВС жылу электр орталығында қолданылмақ. Бұл өз кезегінде шығындарды азайтуға мүмкіндік береді. Негізгі мақсат ауаны қорғау, нақты енгізулермен басқару, қалдықтарды басқару және парник газдарының әсерін азайту бойынша іс-шаралар. Жалпы бұл кезең-кезеңімен шығарындыны 30% азайтуға арналған жол картасы. Негізгі эффект әрине табиғи газды енгізу арқылы болады. Негізіне келгенде бұл әртүрлі ластаушы заттардың 45 мың тоннасына дейін азаюы болады. Теміртау қарының толығымен тазаланатындығына күмән бар, бірақ бұрынғыдан әлде қайда таза болуы тиіс. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.
Қарағанды гарнизонның 44-803 әскери бөлімінде күзде шақырылған сарбаздар мен салтанатты қоштасу рәсімі өтті. Аталмыш бөлімнің 7 сарбазы жоғарғы оқу орнының тегін оқу грантына қол жеткізген. 170 сарбаз Алматы, Павлодар және Астана қалаларындағы туған туыстарына жол тартты. Әскери борышын өтеген олар әскер дағдыларды үйреніп, жауынгерлік даярлық пен жауапкершілікті өз бойларына сіңірген ер азаматтар. Қоштасу рәсімінде 44-803 әскери бөлімі командирінің орынбасары сарбаздарға жүрек жарды тілегін арнады. Бұл жігіттер өздерінің отанға деген адалдықтары мен жауапкершіліктерін іс жүзінде дәлелдеді. Они показали себя в хорошей стороны. Бүгін біздің әскери бөлімде салтанатты шара орын алды. Бір жыл қызмет еткен сарбаздар ерлік жолында тәжірибе жинап отанымыздың лайықты ұлдары болды. Атқарған еңбектеріне алғыс білдіремін және болашақта өз жолдарыңызды табуға тілектеспін. Әскерде жинаған шыңдалу жолы сарбаздардың өмір жолдарында үлкен септігін тигізетініне сенімдімін. Әскери қызмет барысында ерекше көзге түскен сарбаздар мақтау қағаздарымен естелік сыйлықтармен марапатталып, ата-аналарына алғыс хаттар жіберілді. Сарбаздар әскери қызмет барысында тек жауынгерлік дайындықтан ғана өтіп қоймай, патриоттық сезімдерін нығайтып, жауапкершілікті бойларына сіңірді. Қызметтен қайтқан азаматтарға арнайы мүмкіндіктер қарастырылған. Әуе қорғаныс күштерінде 44-803 әскери бөлімінде бір жыл қызметін өткеріп, көптеген заттар, көптеген жетістіктерге жеттім. Осындағы көп достар тауып өмірлік. Және де үлгілі қызметім үшін жауынгерлік әзірше және де басқа да пәндерден үздік болған үшін мемлекеттік грант ұтып алдым Бөкетов атындағы университетке. Және осы орайды пайдалана отырып барлық офицерлерге 44-803 әскери бөлімінің ұжымына өзімнің сержанттарым мен командир офицерлеріме шын жүректен алғыс білдіремін. Сонымен қатар мерзімді әскери қызметін өткерген азаматтарға офицер атағын алу үшін әскери кафедраларда тегін білім алу мүмкіндігі де қарастырылған. Әскери бөлімнің үздік нәтиже көрсеткен 7 сарбаз жоғары оқу орындарының грант иегері атанып, болашаққа нық қадам жасады. Бұл жігіттер тек жауынгер ғана емес, еліміздің жарқын болашағын қалыптастыруға дайын мамандар. Олардың қатарында офицер болуды армандайтындар да бар. Бүгін олар үшін жаңа өмір басталады. Сарбаздардың әскери борышын өтеуі отан сүйгіштіктің айқын дәлелі. Ертеңгі ел қорғайтын ұрпақ осы азаматтардан бастау әскери қызметте шыңдалып, ерлік пен жауапкершілік мектебінен өткен сарбаздарға сержанттар мен офицерлер сәттілік тіледі. Еркеғалбек Болат, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қаламыздағы зияткерлік шығармашылық дамыту орталығы қылғалам шеберлерінің туындысын ұсынуда. Алтын ғасыр сурет галереясында алғаш ашылған шығармашылық жұмыстардың есеп беру көрмесі турасында келесі бейне материалда. Көрмені ұйымдастырушылар алтын ғасыр сурет галереясында көрініс тапқан түстердің ашықтығы мен көркемдігіне көрермен назарын аударта түсуде. Оның қандай техникада жасалғаны маңызды емес, бастысы шығармалардың үйлесімді көз тартар реңкте ұсынылуы, жарқыраған сәулесі көрерменге ой салуы әсер етуінде дейді. Наш центр это біздің орталық балалардың қабілеттерін дамытатын бірегей кеңістік. Біздің міндетіміз олардың ашылуына көмектесу, таланттарын дамыту. Бұл көрме олардың ерен еңбегінің көрінісі. Бұған біз көптен бері дайындалдық. Мұнда 450-ден астам жұмыс қойылған. 4 пен 17 жас аралығындағы балалар өз туындыларын ұсынды. Көрмен салтанатты ашылуында осына орталық сұнатын шеберлік сабақтарына 30%-дық жеңілдікпен қатысуға мүмкіндік беретін қатысушылардың сертификаттары компания төсбелгілерімен купондар табыс етілді. Сонымен қоса осына шараға қатысушылар жас дарындардың өнерін бағалап, тіпті ұнаған туындыны сатып алу мүмкіндігіне де ие бола алады. Бұл сол еңбектің авторларына да тиімді ұсыныс. Тырнақалды туындыларын сатылымға шығару өткізу еңбекке сияқы іспеттес. Каждый из учеников мог представить по одной, по две работы. Көрмеге оқушылардың әрқайсысы бірнеше жұмыстарын ұсынып, барын салып жарқын көңіл күй мен шығармашылық әлеуетін көрсетті. Және мұндай көрмелер көңіл күй көтеруге, жарқын сәттер мен қуанышты сезімін сыйлауға септігін тигізеді. Қалай дегенмен әрбір картина туындының өз айтар ойы, ұсынар көрінісі, әсер етер ортасы, көрінмені болады. Және мұндай көрмелер кей кезде көз салмаған көріністерді зерделеп, кей жайларды бағалап назарға алуға да ықпал етері сөзсіз. Көрмені тамашалаған көпшілік тамаша туындылардан жақсы әсер алғанын айтып пікірлерімен бөлісті. Шығармаларға қарай балалыққа саяхаттағандай сезімде болдық дейді. Жарқын түс, жақсы көрініс, жақсы көңіл күй сыйлағаны да сөзсіз. Бақыт Күлматова, Зұлхарна Есмахаев, Данил Заслав. Құрметті көрермен, біздің тілшілердің бүгінге айтар жаңалықтары мінекей осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Шарайнадан шынайы ақпар күтіңіздер.